4%-бен автонесие алу бағдарламасы тоқтатылды. Яғни бұдан былай қазақстандықтар жеңілдетілген шартпен көлік ала алмайды. Индустрия және инфрақұрылымдық даму министрінің сөзінше аталған жобаға қосымша қаражат бөлу қазынадан қарастырылмаған. Бар қаржы халықтың 4%-бен көлік алуына емес, жаңа қоғамдық автобустармен қамтуға жұмсалмақ. Себебі елімізде дәл осы жолаушылар көлігінің тоз-тозы шығыпты. Тақырыпты Самал Қабышева толықтырады. Астаналық Айнұр Жұрабаева 4%-дық автонесиеге қол жеткізе алмай жүргенін айтады. Бірінші рет тапсырыс бергенде қаржы таусылды, екіншісіне лимит бітіп қалды деген ол, енді бағдарламаның тоқтатылатынын естіп, көлік алу жоспарының жүзеге аспайтынына қынжылады. Себебі табысым нарықтан темір тұлпар алуға жетпейді деп отыр. Өйткені үйді несиеге аламыз, үйдің ипотекасы бар, бала шаға дегендей, ондай бағдарламалар бізге өте қажет. Енді қайтып іске қосу керек деп ойлаймын. Ал жеңілдетілген автонесие бағдарламасының шарттары қарапайым халық үшін тиімді болған еді. Яғни көліктің құны 15 миллион теңгеден аспау керек. Қаржыландыру соммасы 10 миллион теңгеден артық емес. Көліктің несиесін 7 жылға дейін төлеуге уақыт беріледі. Бастапқы жарна 0%, ал көлік бар болғаны 4%-бен берілген еді. Дәл осы жеңілдетілген автонесие бағдарламасына үміттілердің қарасы қалын. Мәселен, биыл ақпан айында 4%-бен көлік алам деушілерден онлайн өтініш қабылданбай жатып лимит бітіп қалған болатын. Айналдырған 18 секундтың ішінде 761 адам өтініш беріп үлгерген. Ал 1 минуттың өзінде сайтқа кіргендердің саны 125 мыңнан асып кеткен. Енді бұдан былай бұл бағдарламаға қаражат бөлінбейді. Қазір енді қоғамдық көліктің тозғандығына байланысты қаржымыз соған қайта бағыттау қарастырылып отыр. Біздің мақсат қолдағы бар ақшаны мүмкіндігінше тиімді пайдалану. Тиімді пайдалану бір жолы күнде халықтың 9 миллион 300 мың қазақстандықтың қолданылатын көліктерін жаңғырту. Жалпы жеңілдетілген автонесие бағдарламасының қаржыландыруға 100 миллиард теңге қаржы бөлініпті. Министрдің сөзінше бұл қаражат толықтай игерілген. Нәтижесінде 13 мыңнан аса қазақстандық 4%-бен көлік алған. Самал Қабышева, Сұңқарбек Қайсин, Жанболат Қобдабай. Қазақстан ұлттық телеарнасы Астана.